Мына жерде бауырларымыз түсінбей қалып жатыр екен. Ассалаумағалейкум, ғайбат дегенді қалай түсінуге болады? Соны түсіндіріп жіберсеңіздер дейді екен. Ғайбат дегеніміз ол Құран Кәрімде Хужрат сүресінде айтады, иә. Я айюхаллазина аману иджтанибу касира мин аз-зан инна баъдаз-зан исм. ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا اي يحب احدكم اي كل لحم اخيه ميتا فكرتموه ارى كده чыгасын ва иман еткендер көп жаман ойдан сақтандыр еткенде біраз бағзы жаман ойлар күнә ретінде сендерге жеткілік дейді және бір-біріңді арттарынан тексеріп өсектемеңдер былайша айтқан кезде ғайбат деген ғайып деген сөз ашады жоқ жоқ бауырыңда көз жоқ жерде оны ол жайлы бір жаман сөздер айту ол бәлкім ол сипатқа лайық болса да бір бауыры бар көп боғауыз айтады болмаса көп жалқау сипаты бар ода сөйтіп келеді дағына басқа бір бауырына пәлен деген жігіт жалқау болмаса пәлен деген ол өткенде былай деді деп тура сол істеген нәрсесін айтып жатса ол ғайбат болады ал егер істемеген нәрсесін айтып жатса дейді пайғамбар ол жала болады екеуі де ауыр күнә екеуінің де бір несі зияны иә оның одан алатын нәрсе сендер дейді сол ғайбат айту арқылы өздерінің бауырларының еттерін жегенді жақсы көресіңдер ма дейді сол бауырыңыздың етін жеп жатқан сияқты болады дейді рухани былай ораза былайша айтқан кезде сондықтан ғайбат оразаны бұзбаса да сауабын кемітеді.